Ассалаумы ғалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен танысып болыңыздар. Қарағандыда қалалық жер қатынастар бөлімі қызметкерлерінің кесірінен жетім балалар далада тентіреп қалуы мүмкін. Қарағанды қаласының әкімі Мейрам Смағұлов 2013 жылы атқарылған жұмыстар туралы есеп берді. Ауыл шаруашылық жәрмеңкесі қарағандылықтарды тағы бір қуантты. И мы очень довольны, живем рядом, не надо действительно никуда не ездить, и очень благодарны, что так вот это сделали ярмарку. Қарағандыда қалалық жер қатынастар бөлімі қызметкерлерінің кесірінен жетім балалар далада тентіреп қалуы мүмкін. Ата-аналарынан ерте айырылған Нұрлыбековтер отбасына мұра ретінде Майқұдық ықшам ауданындағы екі бөлмелі пәтер қалған екен. Бірақ коммуналдық қызметтерін төлемеген үшін балалардан тартып алынған бұл баспананың орнына әкімшілік тарапынан басқа үй берілетін көрінеді. Араға 10 жыл салып, баспанаға таласы бар бұрынғы қожайынның қызы пайда болыпты. Енді екі бөлмелі пәтерді 6 адам паналауға мәжбүр. Енге біз сотқа береміз қазір, акиматты. Акиматты сотқа береміз. Енге, біз бір бөлмеден айырылдық, екінші бөлмеден айырылдық. Қайда барасың мына балалар? Жетім балалардың 1998 жылы әкесі, 2000 жылы анасы қайтыс болған. Ескі үйдің коммуналдық қызметтерге қарызын төлей алмаған соң, жарық пен жылу жүйелері ажыратылған. Әрі суық даладай аңырап тұрған үйдің орнына әкімшілік сол жылы екі бөлмелі пәтер берген еді. Ал 10 жылдан соң сол үйдің бұрынғы иесінің қызы Валентина Фомина келіп, баспанаға таласқан көрінеді. Балалардың қамқоршысы үлкен әпкелері үйге таласқан Фоминаны сотқа берген. Ақыры көп даудан соң Валентинаға мұра ретінде қалған пәтердің 5-тен 1 бөлігі тиесілі деп шешіп, сот бір бөлмесін алып берген. Екі семья бірге тұрғаннан кейін ұрыс керіс болып жатады. Фамина келіп, мұна Клаговканың нәрсесін бәрін шығарыңдар, мен қоям өзім дүниемді деп айғай көтерек. Сол кезде мұна балаларға қарсы болып келек. Содан бір күндері мұна ең үлкен баланы адамды мұна Октябрьский полицияға алып кеткен күндері болды. Нұрлыбековтер отбасында 5 адам, үлкені 31-де, кішісі 26-да және 4 жасар сәби бар. 13 жыл бойы ол балалар үйдің барлық коммуналдық қызметтердің ақысын төлеп келген. Бұрынғы қожайынның азынаулақ судан қалған қарызын да төлеген. Сот үйдің тиесілі бір бөлмесінің ақшасын берейік десе де, Валентина оған келіспей отырған көрінеді. Бүгінде екі бөлмелі үйдің бір бөлмесін сол қожайынның қызы иеленуде. Құқық қорғаушылармен келіп, есігіне құлып салып тастаған. Қажет кезде өзі есікті ашып келеді де кетеді екен. Және өз заттарын қоюға таласып, ұрыс шығарса да балалар амалсыз көніп келеді. Нұрлыбековтер өздеріне тиген бір бөлмеде екі ер, үш қыз балаға ұйықтау тағы да ыңғайсыз. Тағдырдың тауқыметін көрген жетімдерге обал дейді көршісі. Мен екі отбасында білемін, бұрынғы көршіммен де жақсы араластым. Дегенмен барлық қарызды кейінгі көршілер өздері төледі. Балаларды айдалаға қаңғытып жіберсе обал ғой. Құзырлы органдары қайда қарайды? Күштінің арты диірмен тартады дегендей, Фоминаның қаржысы да мол, білікті заңгері бар. Күйеуінің кеңсарайда екі қабатты жекеменшік үйде жоқ емес. Айтуынша бір бөлмесін жалдап тұрып жатыр. Нұрлыбековтердің үйін бағалаушыларға бағалатып, 32 мың долларға әкімшіліктен сатып алмақ. Әкімшілік балалардың бұрынғы үйін алып, басқа біреуге сатып жерген. Қазіргі үйіне тағы басқалар жармасып отыр. Соттың шешімі шығу керек. 1/5 бөлігі жаңағы пәтердің қызы жаңағы наследство арқылы алған қызының меншікті құқығы сот арқылы айырылу керек. Коммуналдық фондқа ену керек жаңағы пәтер. Мәселенің түйінін сот шешпек. Егер де сот әділдікті жақтамаса, әкімшіліктің салақтығы мен ашқарақ Валентина Фоминаның кесірінен айрандай үйіп отырған жанұя оң солын енді танып келе жатқан жастар далада қалмақшы. Жаңабек Нәріп, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Биыл ауған соғысынан кеңес әскерін шығарғанына 25 жыл толды. 10 жылға созылған сұрапыл соғыс біріне қасірет әкелсе, енді біріне қастерлі естелік қалдырды. Ақпан айында ардагерлермен кездесіп, олардың батырлығын, патриоттығын кейінгіге үлгі ету дәстүрімізге айналды. Сол жиынның бірі Қарағанды қаласындағы Ішкі істер министрлігі академиясында өтті. 88 жылы ауған жерінен кеңес әскерін шығару кезінде Шапағат Жалмағановтың еңбегі ерекше болған. Алты қарулы әскермен бірге штабтың машинисі елгізетіп, дұшпандарды шекарадан өткізбеуді бақылаған. Кеудесіндегі медальдің көбі дерлік сол ерлігі мен батылдығының нысаны көрінеді. Әрқайсының өзінің орны мен ерекшеліктері бар дейді бүгінде ардагер. Себебі бұның барлығының әрқайсының орны бар. Ал ерекшелеп айтатын болсам, ерлік үшін немесе
Затвал деген ұрыс үшін ұрыс таласында берген медалі маған өте қымбат. Қан майданына 23 мыңнан астам қазақстандық қатысып, оның ішінде 900-ге жуық сарбаздарымыздан айырылдық. Ендігі біздің міндет соғыс көрген батыл әрі намысшыл ардагерлерімізге үлкен құрмет көрсетіп, ерлігін келешек ұрпаққа насихаттау. Бұл салтанатты шараның негізгі мақсаты сол ауған соғысына қатысқан біздің еліміздің азаматтарының, оның ішінде қазіргі уақытта осы академияда қызмет істеп жатқан әскери борыштарын өтеп жатқан біздің әскери қызметкерлерімізді айтып кетуге болады. Оның ішінде қазіргі уақытта осы академия істеп жатқан Жалмаханов, Шапағат Шарабатұлы, Қабдуев, Ақан Есетұлы және тағы да бірнеше біздің қызметкерлеріміз өз борыштарын, міндеттерін атқарып кеп, қазіргі уақытта өз тәрбиелерін осы біздің жас болашақ қызметкерлерге беріп жатыр. Қанды даладан оралғандардың қатарында 3000-дай мүгедектер көрінеді. 21 адам хабарсыз кеткен. Ерліктің символына айналған ауғандықтарды еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін бір сәтке еске алып, аса құрметке лайықты дейтін болар. Әсіресе отан қорғаушылар алдында олардың ерлігі мен батылдығы мәңгілгі. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті ағайын, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Кириллық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Кеңес әскерінің ауған даласынан шығарылғанына 25 жыл толуына орай Жеңіс саябағында митинг өтті. Бұл жерде ауған соғысының ардагерлері қырғын соғыстан оралмағандардың ескерткіштеріне гүл шоқтарын қойып, келер ұрпаққа тілектерін жаудырды. Кеңес одағының әскерлері ауған даласында 10 жыл бойы соғысқан болатын. Сол арпалыс жылдары қаза тапқандардың саны 15 мың болса, соның ішінде 86-сы Қарағанды облысының тумалары. Батырлардың есімі жазылған ескерткіштерге туыстары, сонымен бірге шаһар тұрғындары гүл шоғын қойып, 1 минут үнсіздікпен еске алды. Талай қиын кезеңдерді бастан кештіңіздер. Ауған соғысы талай жастарды қыршынан қиған, талай азаматтардың жанын жаралған, қаншама аналарды зар жылатқан, қаншама тағдырға балта шапқан. Ауған соғысынан кеңес одағы әскерлерінің шығарылғанына 25 жыл толуына орай атқарылып жатқан салтанатты жиындар әкімдік қызметкерлерінің тікелей қолдауымен ұйымдастырылуда. Амангелді Жантасов пен Қожа Ахмет Қасеновтердің де ілкімді шараға қосқан үлестері зор. Әрине, осы 86 адам бар. Жалпы Совет одағы бойынша көз жұмған 15 мыңнан астам жауынгеріміз бар. Біздің есімізде мәңгілік қалатыны белгіленді. Біз деп тұрғаным мына сол соғысқа қатысқан сол соғыстың жауынгерлерінің. Ауған соғысы ардагерлерінің құрметіне концерттік бағдарламалармен қоса түрлі қайырымдылық шаралар да ұйымдастырылды. Мәселен, жақында облыс әкімдігінен жағдайы жоқ азаматтарға су жаңа көліктің кілті табысталды. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сонымен бірге осы күнге орай кеншілер мәдениет үйінде ауқымды мерекелік концерт өтті. Кеңес әскерінің ауған соғысынан шығарылғанына 25 жыл толуына орайластырылған шараға қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская мен соғыс ардагерлері қатысты. Концерттік бағдарламада жауынгерлерге әндер айтылып, жылы лебіздер айтылды. Соғыстан қайтпаған сарбаздардың аналарына ерекше құрмет көрсетіліп, естелік сыйлықтар табысталды. Соғыс ардагерлері де құр алақан қалған жоқ. Оларға төс белгілер тағылып, бағалы заттар сыйға тартылды. Бүгінгі осындай атап отқан себебі ширек ғасыр өтіп отыр. Мерей той деп айтуға болады. Бұл той дейтін жағдай осыдан 25 жыл бұрын соғыс тоқтады. Соғыс тоқтағаннан кейін өлім тоқтады, қан тоғыс тоқтады. Осының бәрі үлкен қуаныш. Сол себептен біз мұны той деп атаймыз.
Қарағанды қаласының әкімі Мейрам Смағұлов 2013 жылы атқарылған жұмыстар туралы есеп берді. Өткен жылы шаһарымызда жалпы саны 484 мыңнан астам адам тіркеліп, қала халқы көбейе түскен. Бюджет кірісі 2012 жылмен салыстырғанда 11% артқан. Құрылыс және индустриалды-инновациялық даму бағыттары да қарқынды дамып келеді. 80 жасқа келген қаламыздың табысы мен кезек күттірген мәселелер де жетерлік. Елбасы жолдауында аталған істер Қарағандыда да іске асырылуда. Ел экономикасын дамыту мақсатында үдемелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы аясында қаламызда жаңа өндіріс орындары іске қосылды. Республикалық бюджет есебінен қаладағы 10 кәсіпорнында 120 әлеуметтік жұмыс орны құрылды. Қала басшысы Мейрам Смағұлов Қазақстан 2050 стратегиясын жүзеге асыруға бағытталған бірқатар шаралардың іске асып жатқандығын да атап өтті. Өздеріңізге мәлім, өткен жыл аралығында ұзақ мерзімді Қазақстан 2050 стратегиясын іске асыруға қатысты кешенді шаралар атқарылып, көшелер мен жолдарды ретке келтіруге көптеген бұзақылар мен саябақтарды жөндеуден өткізуге көп көңіл бөлінді. Сонымен бірге Мейрам Смағұлов өткен жылы жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасы аясында 79 адам баспаналы болғанын мәлімдеді. Бұдан бөлек инфрақұрылымдарды және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамыту есебінен жұмыспен қамтуды іске асыруға орай 74 адам еңбекке тартылса, тағы 321 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Сондай-ақ әлеуметтік жұмыс орнына 130 адам қол жеткізген тілге тиек еткен қала басшысы 111 азамат жастар тәжірибесі аясында жұмысқа тартылғанын айтты. Ал өз кәсібін ашуға өтініш берген 43 адамға материалдық көмек көрсетіліпті. Қоғамдық жұмыстарға 400-ге жуық адам қатысты, ал кәсіби оқытуға 718 адам жіберілді. Әлеуметтік жұмыс орнымен 130 адам қамтылды. Бұдан басқа қаладағы 2000-нан астам мүгедек техникалық қосалқы құрылғыларға қол жеткізді. Сөз соңында Мейрам Смағұлов елбасының тапсырмасын орындауда бар күш жігерін жұмсап, халықтың әл-ауқатын жоғарылауын басты назарға қоятын баса айтты. Мейрамгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ауыл шаруашылық жәрменкесі қарағандылықтарды тағы бір қуантты. Облысымыздың әр аймағынан жиналған сатушылар қала тұрғындарына ет, сүт, көкөніс өнімдерін екі есеге арзан ұсынды. Шаһарымыздың юбилейный дүкені Пришахтинск, Сұрыптау елді мекендерінде орын алған шараға келушілер қараса бұл жолда көп болды. Талғат Қалиұлы баяндасын. Демалыс күндері өткізілген жәрменкеге келушілердің легі көп болды. Мұнда облысымыздың барлық аудандарынан жиналған саудагерлер өз тауарларын екі есе арзан ұсынды. Аталған шара тек қаламыздың Пришахтинск, Сұрыптау елді мекендерінде өткізілген көрінеді. Жәрменкенің барысын тамашалап қайтқан облыс әкімінің орынбасары Ғалым Әшімов өзінің оң бағасын берді. Қалыптасқан мерзімде әр сенбі сайын Қарағанды қаласында біз осындай жәрмеңкелерді өткізудеміз. Біздің Қарағанды облысының 9 ауданынан келіп қатысады. Енді жалғыз Ұлытау ауданы ғана Жезіған Сатпаев қаласында өткізеді. Қалғандарымыз, қалған аудандар осы Қарағанды қаласына келіп, 5 жерден бізде осылай жәрмеңке ұйымдастырылған. Сондықтан бағаның бәрі тиімді. Бүгінгі таңда өздеріңіз көріп отырсыздар. Еттің де бүкіл түрі бар, жұмыртқа да бар, құс еті бар. Қарағандылықтарға ет, сүт, көкөніс өнімдерін облысымыздың 9 ауданынан жиналған саудагерлер ұсынды. Мұндағы қойылған жылқы етінің бағасы 1000 теңге болса, қаймақ 400 теңге, сиыр етін бар жоғы 800 теңгеге алуға мүмкін болды. Благодарен вот это акиму города о том, что здесь ярмарка. Я не знал, но мне сказали, вот приходила сноха купила, жена купила. Здесь на 20% ниже. Здесь нету посредников. И мы очень довольны. Живем рядом. Не надо действительно никуда не ездить. И очень благодарны, что так вот это сделали ярмарку. Пришахтинск және Сұрыптау елді мекендерінде өткен жәрменкеде келушілерге толы болды. Олар жұмыртқа мен сүт өнімдерін бірнеше сағатта алып қойған көрінеді. Қарағанды қаласының 80 жылдығын арналып отыр, жыл басынан басталып. Бүгінгі жәрменкеге мынау ауыл шаруашылық тауар өндірушілері 10 тоннадан астам ет өнімдерін әкелді. Сиыр еті оның ішінде өздеріңіз көріп отырсыздар бағасы 9 теңгеден, жылқы еті, шошқаның еті, құс еттері бар. 25 мың дана жұмыртқа, 1 тоннадан астам сүт өнімдері, 2 тонна балық өнімдері. Ауыл шаруашылық жәрменкелері әр аптаның сенбі күндері өткізіліп тұрмақ. Асығыңыздар, себебі ет, сүт, көкөніс өнімдерін арзан бағаға алу мүмкіндігін қалт жіберіп алмаңыздар. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қашықтар күніне орай Олимпия ресторанында бір-бірін танымайтын жандардың кездесу кеші өтті. Олар небәрі 3 минут ішінде өздерінің бар өмір баяндарын айтып, танысып үлгеру керек. Билер де, әндер де, сайыстар, романтикалық көріністер қонақтардың көңілін аулағаны сөзсіз. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Валентин күніне арналған осындай шара Олимпия мейрамханасында бірінші рет өткізілуде. Бұл шоудың мақсаты ер жігіт пен бойжеткенді аз уақыт аралығында таныстыру. Әрбір қатысушы 3 минут аралығында өз жайында баяндап үлгеруі керек. За это время они могут рассказать о себе самую нужную информацию. Осы уақыт арасында олар өздеріне керек ақпаратты айта алады. Музыкалық және басқаларды да айтуы мүмкін. Уақыт көп емес қой. Тәжірибелі шоу жүргізушілер осындай шараны бірінші рет өткізіп отырған жоқ. Қыз жігіттердің бұлай танысуының арқасында қаншама отбасылар құрылған айтуларынша. Қонақтар бір-бірімен танысып қоймайды, номерлерін де беруі мүмкін. Кейде бір-бірін қатты ұнатып қалатын жандар да болады. Осы кешке қонақтар бір үміттен келді. Келушілер танысып, екінші жартысын табуға тырысып бақты. Я надеюсь познакомиться с девушкой. Наконец-то. Келер жылы Олимпия мейрамханасы ғашықтар күнін биылғыдан да жақсы өткізуді уәде етті. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Ерін Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін ұсынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтар тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топтар. Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен Алюгал фирмасының өнімдері біздің ауа райымызға бейімделген. Алюминий профильдері бұл Алюгал. Дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтар реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырып тұрыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсейік.